қоршағанда жануарлар, өсімдіктер, жер, су, күн, тұз, оның барлығы табиғат деген ұғымды білдіреді. Адамзат пен табиғат егіз ұғым. Адамзат табиғатты қорғауы керек, суды ластамау керек, ағаштарды кеспеу керек, өсімдіктерді өсіру керек. Суды ластасақ, судағы жәндіктер азая бастайды. Ағаштарды кессек, табиғатымыздағы құбылыстар өзгере бастайды. Өсімдіктерді өсіруге бастамасақ, өсімдіктер бізге жемісін бермейді. Не істер керек? Табиғат жайлы өлең айтып бермейді. Табиғатта сезім де құлақ та бар. Ренжітсең қайғырып жылап та бар. Аяласаң жаныңа жұлақ та бар, қажығанда бойыңа қуат та бар. Құрметті достарым, табиғатты аялайық, табиғаттың әсемдігін сақтап қалайық. Planet is animals are living organisms. We don't break a tree, we protect nature. Правила дружбы с природой. Не ломать и не разводить кастры, не оставлять мусор. Не рвать охапками цветы, не шумить в лесу, не ловить насекомых, не убивать их. Мазмұн терең мағына жатыр десеңізші. Табиғат барша тіршілік атауларының құтты қоныс мекені, алтын ұя бесігі. Біз барлық қажеттіліктерімізді табиғаттан аламыз. Табиғаттың негізгі факторлары ауа мен су болып табылады. Ауасыз ешбір нәрсе тіршілік ете алмайды, ал су тіршілік көзі. Табиғат екіге бөлінеді, жанды және жансыз болып бөлінеді. Жанды табиғаттарға өсімдіктер, жануарлар, адамдар жатады, ал жансыз табиғатқа су, ауа, жылу, жарық жатады. Өсімдіктер жанды табиғаттың негізгі екі тобының бірі. Өсімдіктер жер бетінде де, су астында да өсе береді. Жан-жануарлар жанды табиғаттың екінші бөлігі болып табылады. Жан-жануарлар екіге бөлінеді. Үй жануар және дала жануар. Үй жануарларына сиыр, тауық, жылқы жатады. Олар бізге айран, құрт, сүт, қымыз, жұмыртқа береді. Сондықтан біз оларды қарап өсіруіміз керек. Жануарлардың ішіндегі мен жақсы көретін жануарым ол ит, адамның досы. Ит жеті қазынаның бірі. Қазақтың иті тазы деп аталады. Иттердің құлақтары жақсы дамыған. Иттердің 600-ден астам түрі бар. Құстың ұясын бұзбайды, торғайлардың немесе басқа да құстардың жұмыртқаларын шақпайды, көкті жумайды. Қазақ дәстүрінде көкті жумайды, көкте солып қалайсың деп ырымдайды. Жалғыз ағашты жумайды. Табиғаты тіршілігі ырысың. Сенсіз менің тарылады тынысым. Биік тауларына қарасам, алшаң басып түзіледі жүрісім. Сүйейік табиғатты аялайық, біз одан жақсылықты аямайық. Анадай табиғаттың аясы бар, жадырақ рас балаша дем алайық. Ей ағасы, іні менен бауырлар.